павлодарда қылмыстық атқару жүйесі департаментінің қызметкеріне қатысты сот үкімі шықты ол қызмет бабын асыра пайдаланып сотталушыларға смарт сағат пен телефон жеткізіп берген бірақ айыпталушы кінәсін мойындамайтындығын айтты сот залынан тілшіміз тарқатсын лауазымды тұлға жүз алпыс екіде үш мекемесінің қызметкері бөлімше бастығы сотталғандардың өтініші бойынша жабық мекемеге гаджеттерді заңсыз әкелген көптеген дәлелдердің бірі айыпталушының аты жөні жазылған онлайн банкингтің түбіртегі айыпталушы уәлиев руслан қылмыстық кодекстің үшінші пункті төртінші тармағы үш жүз алпыс екінші бабына сәйкес айыпты деп танылып алты жылға бас бостандығынан айырылсын сонымен қатар өмір бойы мемлекеттік қызметке орналасу құқығынан айырылсын на государственной службе уәлиев әділет мекемесін он жылдай уақыт қызмет еткен оның айтуынша онлайн банкингіне ақшаны анасы аударған ол қаржыға әлі дейін тиіспеген эти деньги пришли мне на счет шо... бұл ақша менің есепшотыма келіп түсті алайда мен ол қаржыға ештеңе істегенім жоқ өйткені есепшотым бір жылдан бері бұғаттаулы с прошлого года сот кінәлі деп танып алты жылға бас бостандығынан айырумен қоса шенінен өмір бойы мемлекеттік қызметт атқару құқығынан айырды айыпталушы сот залында қамауға алынды үкім заңды күшіне енген жоқ жанасыл бол ермек сапаров юрий белевский ертіс ақпарат